Биңізге яқшылық бағалы қараушылар, эфирде Қарашай Шеркеш өкімет телерадиокомпаниядың Ноғай бөлігі. Береміз соңғы хабарларды. Ковид маразымын күрес соңғы заманларды өкінішке яшауымыздың айырылғысыз кесегі болды. Оның ақында ковид маразыларды емлейтаған врач-терапевт Құрманали Құмыратов хабарлайды. Үшінші балына яңылардан басланиятыр. Соның үшін явалған больницалар тағы да ашылатырлар Москвада, ковидпен қолғыды таңылар. Соның үшін адемдер көп бола береді, яса адемдер ауырып басылайды о мараздан. Соның үшін көтерімізді білмейерек бірінші симптомларды әдей басланатан. Ол қаты өткірік, ол температура көтеріліп басыласа, ол исілерді еспесең. Соның үшін сол бірінші симптомлар болған заманда врачты шақырып, олман оңынан сорап, затып берегін, компьютерный томография, рентгенография, дары ішіп басламарек, қадей дары ішіп басламарек, сорамарек соларынан. Противовирусныйлар, температурадан түсіретан дарылер. Керек болса, врач айтпарек обязательно, антибактериальный дарылер. Укрепляющий иммунитетті дарылер. Көтерімізде намараздан уже қорқпа керектіміз. Өзімізді сақлап, арбір адем тазалықты тұтпа керек. Өзін қарап, юықларын қарап тұрмай керек. Үшінші балаға азырмыз. Шалысақпыз, шалыптан маразды қозғармаға. Көкөк айының 20-сында Қарашай Шеркеш Республиканың Ноғай әдебиетінің әмсаниятының күнлері озды. Амалламадан Милана Кумукованың репортажы. Ноғай әдебиет әмсания декадасында халқымыздың ямағатшылық, эмиратушылық, интеллигенциядың елшілері, Шеркеш қаласының индустриал-технологиялық колледждің оқушылары қатынасқанлар. Амаламадың бас мұрады әлігі әдебиеттің язушылары шайдерлері мен юық таныстыру, білімлерін кеңейту, түрлі мүлетлердің басларын бір қосу. Амаламадың барысында қатынасушылардың литература Полита Нагайцев, поэзия «Высокой пробы» деген кітап выставкаларыма таныстылар. Амаламада кітапханадың етекшісі Салих Юсупович Хапчаев ашты. Мы хотим, чтобы, проводя эти мероприятия, как было здесь сказано Назарой Батыровной, превратить нашу площадку в площадку такую, где можно было повстречаться, поговорить о духовном наследии народов Карачаева-Черкесии. Біз көп мүлетлі республикада яшаймыз. Әрбір халықтың өз тілі, мәдениеті, ертегілері, тарихлары, өз әдебиеті, мәдениеті, мүлет театрлары бар. Сондай әлде біз әр мүлеттің байлығын сақлап білмей керекпіз деп сөйледілер байрамда. Қонақлар қатынасушылар икон авас болып юртымызда оның тысында айтырылған шайде Қараша Шеркеш Республикан халқ шайдесі Фарида Сидахметовадың Ноғай орыс тілінде оқыған ятлауларын тыңладылар. Фарида Сидахметова оқушылардың сорауларына яуап берді, аталық қауғаға бағысланған ерларды Ноғай тіліне көшірген яратушылық проект ақында хабарлады. Сол проекттен бірнеше ерларды Қараша Шеркеш Республиканың сыйлы мәдениет құлықшысы, Ноғай театрдың актрисасы Майя Рамазанана ерлап естірді. Соңғы ел, озған ел, бұйылдың басы да бек терен ойларға көмілдіреді. Бек басқа затларға есіңді аударады. Егер бір 20-25 ел артта онды зат есіңе де келмегеді, ама бүгінгі заманға келіскен, бүгінгі заманда мәнелі болған сұрауларды көтереді шайыр. Не десе, біз шайырлар, біз халықтың қазанында қайнаймыз. Олардың әдемдердің жүректеріне де көңілдерінде төмен етпей, тек оларды ойландырып, қайғы болса да, қуаныш болса да, ол сонда тазалық болмаға керек. Мен де шайырлықта да экология болмаға керек. Не десе, әдем сен язған затыңды оқығанда, әлбетте ол елапталар, тек ол ярық көз ясылар болмаға керек. Оны өкіртіп елап тұрып тұмай,
Амина со ойга көмілдіріп, ол мені яшауға басқа көзімен қараншы. Мені сол затақында, сол затқа терен мәне беріне шалсамын соңғы заманда. Көңгілдердің Ноғай аңға тойдырып, белгілі қолысшы Ирина Мустафаева Ноғайдың бұрынғы аңларын тартып естірді. Амаламада Ноғай үкімет драма театрының басшысы әм оның актерлары да ортақшылық еттілер. Айтпаған, Ноғай театры республикада ең яс деп саналады. Ол 2015 елда түзілген. Сегодня самое главное в Российской Федерации именно на уровне же, на уровне, именно на уровне государства нашего, на федеральном уровне сейчас стоит политика сохранения национальной культуры, сохранения языков нашей страны. Соң ейілғанлар икон есперіп Ноғай театрының художестволы етекшісі Адлер Түркменовтың партизан қызымыз Қырымхан Межевадың естелігіне бағысланған түс деп аталған постановкадан үзікті қаратылар. Если скажи, а у твоего папы военный мундир? Да, офицерский. Он генерал первой группы дивизии Эдельвейс. Какое красивое название. Амаламада театрдың актерлары орта өмірдегі шайдерлердің асырларын яттан оқытылар. Радион Унаджев Ноғайдың бұрынғы сазларын домбыра шалып естірді. Марина Койлубаева болса, қауға тематикасында бағысланған аскер ерларын байдауысыман ерлап, ейілғанлардың сейерін қалдырды. Амаламада алыстан келген қонақ Нефтекумск районы Ноғай сөретші Ислам Құрманов пен оның құлықларымен таныстылар. Яс сөретшідің яратушылығы көбісінші Ноғайдың әуелгісіне бағысланған. Оның құлықлары ақында Мәметеке журналдың бас редакторы Асан Найманов сөз айтып, Мәметеке журналдың сый грамотасын берді. Сондай болып, ол 2021 жыл Астрахань қаласында Ноғай тілге бағысланғаны ақында, Қырым Ноғайларымен біргелес Озғарланыняқ проект ақында сөз көтерді. Бұр 10 ясымдан оп, ясап басылған, анын мұндан картинкалар қарап, ясайдан кішкелей. Со заманда, школада үйрің заманда, менің сөрелер, кім болыңасын? Мен художник боларымды сөйтіп ойнап айтып, айтқан әдімді. Сөйтіп болатыр әлі, сондай яшамды солай болатыр. Мен сол затты ясап, қайтып қарап, нетіп, таптан неден срисовать етеді. Сонды мен залтын бар еді. Әлігі мен өзім рисовать етемін, өзім Ноғай халқының яшауын, әдетлерін, орнаментларын етек боламын. Бұрынғы болған затларымды көрсетек боламын, өзім құлығымды сөйтіп жүргіземін. Кешіліктің ызында тарих ілімлерінің кандидаты Аминат Хурмансейтова озған амалама бойынша өз ойын айтты. Бүгін машалы бір ару байрам осды. Ноғай өмірі сөзі шевер, тілі шешен болын. Мен бек сүйіндім сол Ноғайдың тіл байлығы Йойылғай оны. Біздің мұнай Фарида қызымыз шевер шайды, алдын біз шайды деп сөйлейдіңік, сөйлі шайыр дейді, қайма десе шайды ярайды. Үста, бек ару язады. Әм язуым манесі, икон терен ойлы затлар. Айтадылар, художественное слово – это мышление образа. Неге десен, поэт болсын, язушы болсын. Обырши яса, омана дүниядың тегірігіне қарап, мене яшалдың манесін шелтеп, соны негізіне түсініп, мене надай яшал, мынадай ой, мынадай мәселе деп, сонды бек адамның үйреңді қайнаған затларды көрсетеділер, әмбек шевер сөзбен айтадылар. Соң үшін Фаридадың оқыған ятлаулары үйреңгі көтеріп бек етті. Машалла, бек әру. Міне біздің ясымыз Асан Найманов әру ятлаулар оқыды. Өтінді мені сүйіндірді біздің Ноғай театр.
Крымхан Мижева обнем ауылдасым, белгілі адам. Оға бағысыланған пьесадан бір кішкенеке үзіп, ол тап бір пьесады ол етілген. Ем, не, актерлар бек ұста, шевер ойнадылар. Бір артық зат, келіспен зат жоқ, көтеріс зат орын-орнында. Енсі сол пьеса қайзаман бойлақтып тұрмын. Милана Кумукова, Рабия Ткокова, Роберт Джигутанов, соңғы хабарлар. Сөйлеп болса, күнәлі ақында қысқа білдіруді қарама шақырамыз. Бүгін Кокок айының 26-сында Қарашай Шеркеш Республикада бұлақлы күн, ямғыр, Шеркес қаласында кеші 8, күндіз 10 градус. Ноғай районда бұлытлы күн, ямғыр, кеше 8 градус, күндіз 10-ға дейін. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Весна будет чудесной! С Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Ангажемент и ваш диван всегда будет чистым. Последствия праздничных ужинов, пролитые соки и кофе, следы шоколада и все нипочем. В апреле легко чистящиеся диваны в ткани Rolex со скидкой 30%. Мебельный салон «Ангажемент». Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссер со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу Черкесск, улица Красноармейская, 51 или по телефонам 22 04 75 22 05 47. 7 утра. Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Фиско. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тебелмеге дере газбыргылана тартып кошар мурат барды. Черкесск хабыз ғуғы медеш зубитым зағызы көжініға оқуға хыршы көчіңіш. Нола районда яңы сатсалық манелігі болған меканамы құрылыс басланяк. Абаза район акыт корпынула адзы агазадра корыц айбзи хара қазлы, иди ам лёкоры аша архитурала анхараква ауши. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Уважаемые налогоплательщики! Управление Федеральной налоговой службы по Карачаево-Черкесской Республике уведомляет, что на территории Российской Федерации организации и индивидуальные предприниматели – обязаны применять контрольно-кассовую технику. При расчете пользователь обязан выдавать кассовый чек или бланк строгой отчетности на бумаге или в электронной форме по требованию покупателя. За нарушение законодательства Российской Федерации о применении контрольно-кассовой техники
предусмотрена административная ответственность от 10 тысяч рублей до дисквалификации. Подробнее на сайте Федеральной налоговой службы России www.nalog.ru. Дагыстанның Ногай районының башысы Мухтар Биаджиков яңғыларда республиканың башыларының ұсын юргістуышы Сергей Меликов паньолығып, Ногай районының мәселелерін ашықлаға айтқан. Ол еолығы сақында Мухтар Бекошманбетович бізім корреспондент Фарида Сидахметова ақабарлан. Біз 31 марта Сергей Алимович пан көрістік. Мен ямында Мұрат Мамаев, депутат Народного собрания, председатель комитета барады, Мұрзадин Авесов барады, біз үшеміз, ояқтан да адамдар барады. Біз район көп затларын оның алдында салған едік. Сіз білесіз, мұна кеткен елларда көп қиынлықтар болды бізім аулақта. Көп құмылар ашылды. Бізді әлі Менсерхозының бойы мана олар айтады, 200 мың гектарға дейін құмылар шыққан. Соныман біз айттық, шо, халқ қайғырады, шо, бұндай иконзықтар қиынлықтар болатыр бізім шөлді деп. Соныман Сергей Алимович айтты, что Совет Федерацияда сұрауларды көтерді. Онда мақыл болғанлар. Әлі мен еуғарадың ішінде көп специалистер келіп сұрауларды қарап, еуғарға көп құлықтар етпегі ойлары бар. 3-4 школа, сіз білесіз, көп еуғарын арияны, 50-ші еуғарын арияны салынған, олар ұжы ескірген, көп затыларды да бірі халқы көптен бірі өзгәтілейді, шо школаларды яңыларын салсаның сәрі олар әттіп. О, Күмілі ауылды, Бәтір Мұрза ауылды, Шүмілілік ауылды, әлі соныман Сергей Алимович мақыл болды, соныман оларға яндағыларына, елдастарына берді, созатты, и әлі шүмілі әлі апрель айын ішінде бюджет түрленек, сонда сол школаларды яңы школалар салмады деп бізге сол хабарды сөйледік. Халқ қиналады, яз болған заманда су осал келеді деп, қолданатындар көп, агородтарда бар. Соныма біз тіледік, бір 20-25 қажына ауылдарға бізге керек деп, қазылмады деп. Соныма міне түрен бір суымызға хабар келді. Бір 9, бұл 3-ші, тағады 9 беріп, 12 қажына бұйылға қазармыз деп. Әл қақтыларды мені бүгіндерді жүтізет басладық біз оларыма. Соныман тағы да біз оға затты тіледік. Тошты мені федеральный ел бізім үстімізден болған болса әрі олар әттіп. Мені шы тереклі, қаясылы, ырғақылы, зернекоңыз деп. Соныма оға да оға мақыл болды, давай бізде де оңа шығып, о затты қаларды көтер қарайық деп. Неге десе, есі шо зат елді біз федеральный органлардың алдында шеш болсақ, мені Аниоскеден алып, рақылған дейм, Ноғай ауылардың үшінен әру еллар болар әттіп, шо затқа шалсамыз. Шо Ноғай шөлді бір әру еллар болса, егі олар әттіп. Соныман тағы да біз басқа затларды көп көтердік, мені селс қазайсы, мені олардың хабарларында, нелерінде бәрдетқа да әрі яуаплар берділер. Мені юғарады, мені шы протоколден заттар шығатыр, и соның асыны, соның қақтыларымен бізді әлші ішіп соғылқыр дүртейікіміз. Соның хабарлар болды. Соның тағы да біз айттық, тұрсы Ноғайлар әлі мені республиканский затларды органларда, структураларда көп жоқ, соларға құлық болса дұрыс болар еді, потому что біздің халық шетте қалайатыр, оны біз халық дұрыс көрмейді деп. Оларды айтты, мына беріңіз әдемдеріңізді, біз оны құлықларға да ойларымыз, сіздің әдемдерді болар созатлардың ішінде деп, сол Махачкаланың ішінде құлықтарды, там структураларды. Вот сонда көп вопрослар, жауаптарға да берілдер, әру хабар болды. Соншында мен оға разылымды білдірім келеді. Тереклі мектеп ауылының айтулы қысқа яқылларының бірісі Гүлзара Ярикова Ноғай халқының бұрынғысы іс еорықларын яңыдан яшауға ендірмейін етілейді. Бізім корреспондент Фарида Сидахметованың репортажын қараңыз. Көп елардан бербетін, Дағыстанның Ноғай районының орталығы тереклі мектепте өзінің қонағы үйоғы еді. Бір икон терен мәнелі амаламалар болсалар, ян яқтан құйылып келген қонақларды Ноғайлар үйлеріне әкетіп қондыратан еділер.
Элбетте бузат қонақларға да, қонақпайларға да оңайсызлы еді. Бір 10 ел артта сосы ойға яс епшіл Гүлзара Эсмухамбетова келді. Айтулы ноғай қойшы, социалист ісінің бәтірі Науырды Эсмухамбетовтың гиені Гүлзара озған өмірдің 90-шы иларында Чечнядан Ноғай районына көшіп келді. 13-ші жылда мен Чечнядан келгенде басылабыншы Нагайский районға. Лесной питомичесі да іштедім лесникум. Сон қызыма өсе-өсе школаға бармаға заман болды. Сөйтіп тұрып келдім Терекіліға көшіп. Терекілді ішлеп, онда да үрдім, онда да үрдім, ішлеп, ойымды да есімді де еуғы да. Бір кафе ашайым деп ойластым. Басылып кафе аренда алдым мен паркта. Потом ойлап-ойлап, сонан сон, шуяқта Аскер Мусаевич Аджиев сөйе время ер тілігінде берген маған шу ерді ер. Бір кішкей вагон әкеліп салдым шу вагонды. Баслауын, баслаған вагоннан, зеленый кішкей вагоннан. Вагонды да маған аренда алмаға сүйгенде Ажигетхан Фрештен, Дорадилдан, оға барып тілігінде омаға айтты. Саға со вагоннан көмік болайық болса, мен саға со вагонды берейін бұлай. Айт сен қайда әкеліп салайын деп. Икон саулықлар тілейме ол яшыларға. Сау болсын, бір капыгында алмадылар, берді арендаға. Сөйтіп тұрып басылағам со вагоннан. Вагонда ашқанда бәрді олидан болыпты аптека деп. Или бір вет аптека, или бір затып. Камазлар юріп басыладылар, біріншіле кірген, келген қонақларымызды. Сонан алып бүгінгі дейм есінде, бүгінде қатынаймыз. Сонан алып келсе, олар есінде всегда алып айтадылар. Помнишь, Гүлзара вагончик болып заходили деп. Неше түрлі мүлетті. Вагонда суды жоқ, газды жоқ, бір затты жоқ адым бұнда. Бар затты да әкелгем өзім, суды да, светті да, газды да. Сосы күнлерді Гүлзарадың қонағы үйі Дастанның туризмді өрлендіру программасына кірген. Ол бірнеше конкурсларда еңуші болып шыққан. Елдан елға Гүлзарадың азбары кеңейеді, мұнда құрылыс тоқтамайды. Бұл азбардың еңді икон ярасықлығы емсейірі Ақ бие. Оның аты Милка. Былтыр ол бұл азбарға келіп қонған, әр қонақтың көңілін ярықлайды. Милка әдемлерді бек сүйеді, олардың қолларынан ем алады. Биеді сауып, Гүлзара түрлі ноғаясыларын етеді. Ата-бабаларымыз, мамам есінде әлде бар, мамам айтады, түйелермен түйелер болғанлар оларда, түйелермен бәр еткен затларын әлде үйретмаға астарақай опытларын береді. Бітіп етерсін, бітіп етерсін деп, түйеді сауын қайтып. Түйеден мен бірде өзім көрмем, но әлі басылап тұша, басылайатырым астарақай, вникаев, интернетте көп затларды да алам. Но о затты интернетте не всегда правдоподобны болады. Ашауында башқалай түйелер. Да, әдемді, түйе менде милкеден, әдемді, ақырсам да аңлайды. Рухы жүретіп тұрып ма, қарайды, фүркет етеді даже. Да, ну, торғайларымыздар. Құслар, құсларымын павлинлар для красоты двара. Олар ыспайлыққа қонақлар келгенден елгердік ойлаймыз шығарармыз деп. Перепелкалар. Перепелкалардың емірткалары бек полезіне етілерді диетиски. Оларды бар бүлудаларымыз да. Перепелка националіне ойет мангалда етіміз. Емірткаларын еверіміз салатларға. Қазылар сақылаймыз. Қазыларымнан етім пух. Пухты тірлей. Мен кішкелі есімде қазылардың көкіреклерінің тетелер елқу-елқып ястық ететін. Соны менде етем бүгінгі. Бір-бір ястықларым, өзі көп ястықларымды ғасынсамды ауыстырғам. Бұл еңіл болман істе Гүлзара оның саулай әйелі ярдам етеді. Байы Ноғай районының отқа қарсы шығу бөлігінің басшысы Абимолла Яриков, аптелелері емсіңлілері ұлы Каримолла. Пандемия басланғанда балалар үйде отырған заманда Каримолла домбыра шертіп үйренген. Ендігісі келген қонақларға ол домбырада ойнап өз ұсталығын көрсетеді. Thank you.
Гүлзарадың икон үміті ол бізім киіз басы ұсталығын яңадан яшауға ендірме. Алладан тілеймін халқымға бірлік, ноғай халқымға да, язылудан башқа на самом деле в жизни бірлік, тұпақылық, денсаулық болсындар, өссіндер. Халқым шу Ногайский районыңға икон процветания ораймын. Балаларымға денсаулық ойлаған ойларым болсын, аяқласындар, икон әдім болсындар. Бұ әлемет бекедің қолынан бәрі затта келекті білемін. Не десе, ол бір қара қолықтан да қорқпайды, ерінмейді. Ниетлері оның көп ембейік. Келген қонақлар болса, әрдайымда оға разылықларын білдіріп қайтадылар. Фарида Сидахметова, Рашид Токов, соңғы хабарлар Тереклі мектептен. Еркен шахар поселогынан кішкей футболдан айел командасы қызлар бойынша Саулай Россиялық турнирдің еңгушісі болып қайтылар, хабарлайды Рабиат Кокова. Кішкей футбол бойынша Саулай Россиялық турнирде Ресейдің түрлі мүйіслерінің келген 51 команда ортақшылық еттілер. Күшілердің күшілісі болып, Еркен шахар поселогынан айел қызлар командасы танылғаны Ноғай Халық Қайым Республикаға икон мүйіз, икон еңу, икон барығы. И серебром они вернутся домой. Мимо ворот. И чемпионом становятся девчонки из поселка Эркен-Шахар, Карачаево-Черкесия. Я поздравляю. Предварительный этап групповой и остальной этап мы прошли отлично, без единого проигрыша. Вот. Ну и финальный этап, он был самым тяжелым, потому что встретились хозяева, Нижний Новгород, и какой-то маленький поселок Эркен-Шахар. Вот. Ну, получилась игра зрелищная, эмоциональная. Ну, в итоге мы оказались сильнее. Айтпаға қызылардан түзілген футбол командады Саулай Россиялық турнирге ұзғаруға икон ярдамын ем демеуін Қарашай Шеркеш Республикадың ерлі КПРФ партиядың етекшісі халқиының депутаты Мұратхан Михайлович еткен. Бек өктен боламыз, со балларға игіліклер көп сағынамыз. Неге десен, о баллар нызамлы болып өседілер, о баллар юроклю болып өседілер. Олар біздің атымызды, біздің кішкенеке поселок Еркен шахарды Россияға, Саулай Россияға айттырғанлар. Соның үшін о балларға мен бек разылығымды білдіргім келеді. Сона да ерге ивере атысақ балларды баряк болып, олар өктемлік етіп асласалар, мен мына біздің жастарға да біздің біраз мына немен предпринимательдерімізге нелерімізге айтқым келеді. Соларға артына қайтармаңыз. Егер қолыңыздан келсе, ол балаларды жолда қалдырмай, енді сөйтіп біз олардың жүрегін көтерсек, оларды біздің игі болып өсіклер. Осы орында үйкен болып өссілер. Олар үшін біз бек өктемлі болайық, біз неге десең олар ару адамдар болайықлар. А қолық етіп, енді сөйтіп немен мына затларымыз үйрені тән балалар, олар жолда қалақты олар. Мен білістен бүгінгі күнде ол балалар міне біздің атымызды айттырған, біз көтерімізді қуынаймыз, ол балалар алдында көп ару игіліклер болайық деп ойланамын. Мұндай икон турнирлерден ең болымлы, ең зегенлі футболшылар шығадылар. Бұй ел 2009-2010 иыларда туған қызлардың арасында ең игі ойнаушы деп Даяна Ионова белгіленген. Сосы кішкенекей қызалақлардан түзілген команда табылғанда тоқталмай алдыға тағы икон мұратлар саладылар. Аперім сізге. Рабет Кокова, Раймез Итляужова, соңғы хабарлар. Білдіру бөлігі болса өз қолауын бұттырды, Ноғай бөлігі өз берулерін, яны бардыра яқ. Мен болсам сізбен келей күйма деймаманласамын. Яқшы құпан алмасын.